Әлемде өз астанасының туған күнін тойлайтын Қазақстан ғана емес, қала күніне орай өзге елдерде қандай дәстүр қалыптасқан? Олар несімен ерекшеленеді? Әдетте финдер осы күнді жыл сайын ірі мерекелік марафонмен атап өтеді. Хельсинкидің орталығында туристер мен қала тұрғындары жиналады. Мейрам әдетте сағат 9:00-де Сенат алаңында салтанатты рәсіммен ашылатын көрінеді. Хельсинки күнінде ең ерекше шара деп ашық аспан астындағы түскі ас дәстүрін айтуға болады. Қаланың қақ ортасында мың шақты адамға үлкен дастархан жайылады. 2021 жылы ұйымдастырушылар жаңа бағдарлама енгізді. Бұл Single Open Air Karaoke деп аталатын отбасылық сайыс. Олар қаланың музыкалық орталығының алдында ән шырқап жарысады. Мереке күні қала әкімшілігі мәдени мекемелерге де көңіл бөледі. Халық мұражайларға тегін кіріп, тарихпен танысуға мүмкіндік алады. Латвия астанасы Риганың да туған күні мемлекеттік мереке болып саналады. Қала күні 16 тамызда басталып, 3 күн тойланады. Концерттер мен отшашудан бөлек Рига күні спорттық жарыстармен ерекшеленеді. Карнавалдан соң қала тұрғындары сапсерфинг сайысын тамашалайды. Одан бөлек бағдарлама ішінде кітап және нан жәрмеңкелері де бар. Ал Чехия билігі Астана күнін тойлауды 2010 жылдан бастап дәстүрге айналдырды. Прага күні 1 және 2 шілде күндері тойланады. Ұйымдастырушылардың мақсаты қаланың тарихын, мәдениетін жас ұрпаққа дәріптеу. Сондықтан Прагада барлық мәдени орталықтар, галереялар келемдеушілерге тегін. Балаларға арналған қызықты тарихи қойылымдар да болады. Швеция астанасы Стокгольмде туған күні елдің басты мерекелерінің бірі. Оның ерекшелігі шара мәдениет фестивалі ретінде өтеді. Жыл сайын қала басшылығы оны белгілі бір мемлекетке арнайды. Сондықтан дәл сол елдің әртістері фестивальдің басты қонағы болады. Мерекелік бағдарламаның ішінде өнердің барлық түрі бар. 6 күнге созылатын фестивальде 600 шара өтеді. Қатысушылар мен көрермендердің санын қосқанда 750 мыңға жетеді. Италия астанасы Рим туралы айтсақ, 21 сәуірдегі Натали де Рома деп аталатын мейрам мемлекеттік болмаса да халық оны үзбей тойлайды. Оның ерекшелігі 2004 жылдан бері Римнің әйел құдайы байқауы өтеді. Оған 18 бен 30 жас аралығындағы қыздар қатысады. Жеңімпаз тарихи кортеждің алдында жүру құрметіне ие болады. Концерттен бөлек Римдік гладиатор мектебі көрермендерге тарихи қойылымдар ұсынады. Испанияның бас қаласы Мадридтің туған күні де ерекше өтетін шара. Жыл сайын 2 мамырда бұл қала 1808 жылы болған Франция әскеріне қарсы көтерілісті тойлайды. Тарихи күннің құрметіне қала көшелерінде әскери парад болады.